Жалпы мемлекет башысы былтырғы 16 наурыздағы телевизиялық үндеуінен бастап бір жылда ауқымды жұмыс атқарды. Президенттің баспасөз қызметі Қасым Жомарт Тоқаевтың өңірлерге сапары барысында түрлі жиындарда сөйлеген сөздерін, үндеулері мен мәлімдемелерін отандық және шетелдік бақ өкілдеріне берген сұхбаттары мен түрлі басылымдарда жарияланған мақалаларын үш кітапқа топтастырып шығарды. Бұл туралы өзінің Facebook парақшасында Берік Уәли жазды. Жинаққа мемлекет басшысының қатысуымен өткен жиындардың фотосуреттерде енген. Кітапта жарияланған материалдар жас ізденушілерге, мемлекеттік мекемелерде еңбек етіп жатқан қызметшілерге құнды әрі деректі құжат болмақ.